Ақ жамылғының астында жұмсақ жастаны күйіп жанып жатқан келіншек көзін есік жаққа салды. Манадан бергі құшағындағы еркегі енді жарығы көмескі шағын дәлізде шалбарының ауымен алысып қонжыңдап тұр. Сыдырғысы бұзылып қалған ба онсыз жоғары көтерілмей, анау қайта-қайта екі қолын одан ала алмай, ылди төмен жұлқылап әуре. Келіншек еденге салынған төсектің үстіне олай да былай да аунады. Күллі тамырын қуалай, шымырлап аққан отты ағыспен шиыршық атқан ширақтан зар күйінде. Жанын жайпап жіберердей жанталасқан еркектің қимылы, өзі күткендей өз соны білсем деген көксеуге жетпей діңкелеп қалды енді. Сосын кешетін күйі. Қашаннан бері жолығып жүрсе де жаратылыстағы жалғыз жан алау осы екен-ау. Осы екен деп басталатын рахаттың айы неге тез батып, жұлдызы неге тез сөнетіне таң әрі өкпелі. Мұның сонау тас төбесінен басталып бірте-бірте екі жауырынның астымен өтіп, тамырналарын қуалай жөңкілететін ғажайып ыстық ағыс күллі бөксесін күйдіріп жандырып, енді дегенде өліп өшіп бара жатқан еркегі өмірем қауып төстен түсіп бара жатады. Қалың кірпіктің ар жағында кейде қылайып, іле сәл-сәл жұмыла беретін көздердің көретін ғажап әлемі көгілдір таулардың үстімен көгілдір аспанға қарай ұшып келе жатқан, келесі мезетте көгілдір айдынның бетімен көгілдір жиекке қарай жүзіп бара жатқан, келесіде көгілдір алқапта төбесінен төмен қарай гүлдер жауып тұрған, келесі бір сәтте алқынған ақ бұлақтар алма мойын аршын төсін аймалап аққан. Иә, осының бәрі лезде ізім-ғайым жоғалып, денесін әлдене тұтып жеп жатқандай сұрапыл сұмдықпен азап шегеді. Мұнысы несі? Неге бұлай дейтін сұрақ жатса да, тұрса да өкшелеп қалса қане? Келе-келе келіншек жарық дүниеге әйел болып келудің мәні, өлгеніңше бітпейтін күйкі тірліктің мың сан тауқыметі, титықтатып тығырыққа тірейтін қияметмен де, қиямет тағы не тіпті күтпеген жерден сап етер дерт пен ажалдан да сұмдық, әлуетті әуен, әйел екенін сезімеуде жатқанын пайымдай бастады. Келіншек өзгелер секілді абыройын сақтауды ардақ тұтатын қыздың бірі еді. Қауыз жарылмай жүріп мектеп бітірді. Солай жүріп арнайы орта білім алды. Сосын жан-тән таза кезінде тұрмыс құрды. Жар төсегінің атар таңбатар күнінің табиғи қызық шыжығын біліп болмай жатып күйеуін ажал алды. 25-ке енді толған байқұсты троллейбус қағып өлтірген. Уақыт жылдам ғой. Өлгеннің артынан өлмейсің. Тірінің тірлігі жазбайтын да жара жоқ. Тек бірте-бірте түн жалғыздығы жанын мазалай бастады. Соның ішінде тайдай тулаған еркекпен тар төсекте тағын қағыстырып қалған ұрғашы дегенге бұл бір азап екен. Сағыныш сарғаюмен сананың сандалуы, тамсандырып таңдай қарғатып, талғыстып тамыр өртеп басталған адами ләззат әрекетінің қалай аяқталуы тиіс екенін білмей қалып, кейін біреулерден ұқса қасірет. О баста еркекпен жақындасудың бары осы шығар дейтұғын. Жастар шамалас күйеуі табаны қызбай жат талқысып кететін. Еркек пен ұрғашының төсек майданы тұла бойы тулатқан ұрпақ күйінің ағыны екеуінен де бір мезгілде ағыл тегіл болып кету сөзсіз қажет екен келіншек кейінірек естіді. Махаббат әуенін жаулаған мына дүниеде оны ұқпау мүмкін де емес еді. Әлем, газет, журналдар, теледидар, ондағы кинофильм мен арнайы хабарлар, яғни екі қарасанның арасын қоздырудың мына жер-көлеш қасірет заманы бойындағы бұқпантай жүретін құтырынған сезімнің бас көтері беретініне әкелді. Нәпсі деген нәлет, тиіп кетсең лау ететін шайы қурай сияқты лапылдағыш пәле екен. Қоясы қотырдай қозып, түн баласы ояу жатып та, ұйқы құшағында да еркек естаңсап жан таласар еді. Жұмысқа көзінің алды көкшіл тартып келетін келіншектің жүзіне тесіле бір қарап қоятын жасамыс әйел, қарағым-ау, болмайды ғой деген. Бұның көзі бадырайып қасын кереді. Болмайды дейді анау тағы. Солып қаласың. Түсінбедім ғой апай. Түсінбейтін түгің жоқ. Саған нақ сүйер керек. Қойыңызшы. Мен қойғанмен өзің қоямысың. Өзін өз қойдыратын құдірет кімде бар екен? Тоят бәле балаға жерік сияқты аңсарына жетпей қанбай дайналайын. Сонда неғыл дейсіз? Неғыл дегенде болса байға тей. Болмаса азаматты тауып ал. Ой апай деген. Деуін дегенмен күн ұзын елегізіп еркектің исіне ойша елтіп, емреніп, ескете елжіреп, етегінің астынан жылылғал білініп, есалаң ба, есірікпе әйтеуір өзіне беймәлімдеу, күймен ара тұра, күлмен қағып ара тұра. Өзінен өз күрсініп қойып жүрді. Кешкісін ваннаға кіріп алып ұзақ жуынған, үсті басын сылап, талайға дейін отырды. Бала ембегендіктен шығар. Қосанар сәл-пәл босаған болмаса әлі тік, кіндігінің асты аздап білеуленіпті.
Қимасының үстіне біткен қалың қара бұйра шудасына су жұқпайтын сияқты жылт-жылт етеді. Алақаны тиіп еді, көз алды тұманданып, тұла бойынан төмен қарай бір жойқын ыстық ағып өткен. Сол-ақ екен, уысында әуке тұрғандай бір сұмдық әсермен оқыс сілкініп, басын жақтауға соғып алды. Ваннадан көңілсіз шыққан, содан жанарынан жас жаңбырдай бұршақтады. Әйел затының еркек сияқты кез келген кезде керегін тауып ала алмайтынына, олай етуге көкіректе көз жұмылмайтын, бір құдіреттің жібермейтіндігіне, ұрғашының еркектігімен бірдей емесінен алып, ботадай боздадау. Неге, неліктен бұлай? Алмадай албырап тұрған шағында әлуетті қолдың алақанымен аунап қунамау неліктен? Тағдырдан ба? Тағдырдан деп қою өзін өз жұбататын адамның әу бастан көнген көнбіс мінезі сірә. Әйел жол жіңішке, ғұмырының оңға бұрылып, от баспай, солға бұрылып, су кешпей, жібектей есіліп өтуіме ол. Әл еркекке кеуде бастырмаған, бастырса жұп болып, жұбы жазылмай ғұмыр кешіп жатқандардың мұрат парыз десең мейлі. Ал некенің ақ төсегінде етегі ашылып, Құдайдың құдіретімен қосағынан айырылып, есіл өмірдің еділ жайық ерке ағысын бойлап жүзе алмаған, күннен күнге күйтінің күйігінен күйіріктеніп, жалғыз аунап қонаудан шаршап шалдығуы, шарықтау шегіне жетіп жүргендердің көңіліне оның қонама. Сонда оған қалатын не? Байға тиюме? Әукесі салақтаған еркек табылар-ау, албай ше. Бай ұғымының ар жағында бас ең асыраушың, қорғаның деген құдірет аңырап, атой салып тұрған жоқ па? Аңырау мен атой салуды қай жігіттен табасын қазір? Үштің екісі дүбәра, дүмбілез, білімсіз, танымсыз. Танысса, қайда істейсің? Айлығың қанша? Әкеңнің қызметі нендей? Малды ма деп сұрай бастайтыны сұмдығы не? Қазақ еркегі қашан сөйтіп еді? Қазақ еркегі қашан әйелге масыл болып еді? Иіс еркек қой. Бас ие болар деп байға тиген ана өздерімен қызметтес қыздың жағдайы қалай? 2 ай өтпей еңіреп қайтып келіп тұр. Айтса, өңі жылтырап сыптай болып, өрге шапса төске озған сияқтан көрінгенмен тіршілігі жоқ. Соны ойламайтын да. Түн жармауғанша телевизор, одан түске дейін ұйқы, одан кешке дейін сырахана маңынан шықпайтын біреу екен. Ол аздай күн сайын қылқылдап ақша сұрайды. Ол аздай өз сияқтыларды сүйретіп, үйге ертіп келеді. Дастархан жай арақ қой. Ары қарай қолтығы қолаңса, аяғы шуаш, ауыз сасық. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады дегенді қазір ұрғашыдан алып еркекке қаратып айту керек. Еркектен ес қашты бүгін. Жігіт мүгіт кезең. Неге, неліктен? Қоғамның ер азаматтығының азғындауынан ба? Солай емейне? Осы күн әйел мен еркек хайуанаттық жыныстың қатынасқа бейім, сату мен сатылу бар. Ұрғашы күн үшін сатылады, еркек қанағат үшін сатып алады. Індет індеп келеді. Қоғам бәрін көріп біліп отыр. Қоғам еркегі мен ұрғашысының сайқалдығына дым істей алмайды. Нем құрайды? Сұмдығай. Келіншекке қылмыңдаушылар жоқ емес. Автобуста, аялдамада, асханада тұла бойын тінте қарап, көзбен шешіндіріп, оймен аунатып, өзегі өртенетіндер, бірі жуа жылатындай тапырақтап келіп, бірі жылы жұмсақты қазір көріп тұрғандай жымиып келіп, қарындас дейтіндер күн сайын көлбеңдейді. Алдамшы арамзағылық. Ал еркек атауының барлығы аусар. Әңгі алаяқ емес, не бір қара қасқаның да бар екенін біледі. Бірақ жасы мен жаманды қалай ажыратсын? Жақсы мен жаманды мидай араластырып жіберген мына қу дүниеде оның адалдығы мен арамзалығын танып, ажыратып көрші. Тектіңнің тереңдігі, тексіздің текірегі. Мен мұндалай қояма? Осылай сандаған сұрақтан сансырап өзімен өзі алысып жүрген келіншек, өзімен бір бөлмеде бір столда қарама-қарсы отыратын кәрі қыздың тірлігіне ден қоя бастады. Қыздың жасы бұдан үлкен болғанмен өңі алмадай уылжып тұратын еді. Қаз кеуде, қиылған бел, тұсақ бөксе, тоқ түзу балтыр, жүзінде ал қызыл рең löp-löp етіп тұрады. Күніне 3 мезгіл әлдебіреумен міндетті түрде сөйлеседі. Сондай кезде даусы мүнде ұянданып, көздері жан тебірентер әуезбен ән салып тұрғанды естіледі. Еркіндік еркелігі қатыр, трубканың ар жағынан емс-емс естілетін қоңыр дауыс қоңыр желдей естілеме. Қыз әткеншекке отырғандай кербетіледі. Әуелде келіншек бұған онша мән бермеуші еді, бірте-бірте қызығатын болды. Әйел нәсілінің ең осал тұсы әуестік, ұршықтай үйіре бастады. Содан бір күні әлгі еркек туралы қыздан сұрады. Нақ сүйерім деді қыз. Жігітің бе? Нақ сүйерім деп күлді-ау. О не тағы? Ол ма? Ол менің тағдырым. Қыздың айтқанынан ұққан нақ сүйері елменді. Егер ерлі-зайыптылардың ерлі-зайыптылығын барша мойындап заң бекітіп берсе, бұлар бір-бірінің керектігін өздері ұйғарып тағдырларын қосақтап қойған. Адамның тағдыры бостандығы. Ол бостандық ешбір заңға түкірмейді. Бостандығын түсінбеген білмеген адам құл. Біреудің күйеуі ғой ол деді келіншек қызға таңдана қарап. Болса ше,
Неге ондай еркек бір ғана әйелдікі? Ондай еркек жалғыз сәт болса да мені бақытты етсін, ал мен өз бақытымды сезінейін одан. Мен оны сүйемін. Ол да, сүйгендігім үшін мен оны отбасынан бөліп әкетуді ойламаймын. Жалғыз сәт даусын естігенімде, жалғыз түн жанымда болғанда жетеді. Оның жанымдағы жалғыз сәтті маған басқа ешкім шығара алмайтын ұшпақ. Сол бақыттың жанында кімнің де мені жер табандатып жазғырғаны, мазақтағаны, күлгені түкке тұрмайды. Мені сүйетін, менің жанымды түсінетін қамқор, қорған болатын әлгі жер табалаушылар емес. Ол келіншек қызуға уәж айта алмады. Расау деп мойындай қойғанда жоқ. Осы екі арадағы әр-сәр ойлардың ортасында омырау ошақтай өртеніп жүргенде әлгі қыз мұны қонаққа шақырды. Мен сізді нақсүйермен таныстырайын деді ол. Жанында қызметтес бір азамат болады. Болса ше деген бұл. Оны маған несіне айтып тұрсың дегендей. Әйтсе де әңгіменің ар жағындағы ауаны байқап қойды. Ертең нақсүйерімнің туған күні. Оны біз бүгін тойлаймыз. Бірге отырайық. Серпілсеңіз аздап. Мына еркекпен сонда танысқан, көп сөйлемейтін, түр-тұлғасы әжептәуір еркекпен қатар отырды. Қыздың нақсүйер тік мінезді, өткір сөзді адам екен. Салған жерден дәл бір бұрыннан таныс адамды үйіріп әкетіп, бөтен су жатырқау қысылып, қымтырылуды қылып жібермеген. Созан да отырыс көңілді болған. Кенет сағат тура 11-де жанындағы еркек орнынан тұрды. Қайтпақ екен. Тәртіптің аты тәртіп деді, амал жоқ. Қыз асықпағанымызбен безгек қағып қиылып еді. Ол қына қоймады. Бұған күлімсіреп қарап, біз кездесеміз ғой деп есікке беттеген. Сөйтеді деді қыздың нақсүйері. Түнгі сағат 11-ге дейін бәріне көнеді. Сосын 40 құлаш зынданнан да шығып үйіне кете барады. Қызық, үйелмендік бұлжымайтын тәртіппен не бәле. Өзі әйелде қандай болған жағдайда сағат 11-де үйлерінде болу керек екен. Әйелде 11-ге дейін жүреме деп қалды бұл. Білмеймін деді нақсүйері. Бірақ тәртіп әлгіндей. Сол түні тым кеш болып кеткен соң келіншек қыздың үйіне қонып қалған. Есіктері жоқ, екі бөлме бірінен кейін бір екен. Бұл төр жақтағысында жатқан. Бірден ұйықтап кетпеге дүйте алмады. Әжептәуір ішкен шараптың әсерінен бе, әлде әйелдік әуестігімен, бәлкім екеуі әл бермеген шығар. Әйтеуір бұл тас қараңғы әлемге көзін тігіп жатты да қойды. Келіншек еркек пен ұрғашының емін-еркін ескете еміренгендерін екі аттам жерден бұрын естіп көрген емес еді. Еркектік ұрғашылық еміренген әуеннен тас төбесінен ойнаған от қара табанына жетіп, одан қайта тас төбесіне қарай лаулап, қолдары ожақ бұжағына кесіп кетті. Тамырлар жарылып кететін сияқты. Қатты лыпылдап тар сайырлардай тарқатылып, сіңірлер тартылып қала берді. Қас қылғанша көрші бөлмедегілер көндер кеуіп қалғандай, сол көндер кеуіп қалғанның бір-біріне сөзсіз дәлелдегілер келгендей, олай етпесе мұраттарына жетпейтіндей ұзақ сондай бір ынтық-ынтызар іңкәр сабыр күбірмен үздіге аласұрды. Келіншек оймен ана еркектің бауырына өзін алып барды. Аймалап аялап жатып, аяусыз езген әлеуетті салмақты аңырап, аңсаған, енді соған ертерек жетпесе арман мақсатының қуаныш шаттығының ақтық демін сезінген. Сөйтіп жатып аналардың сөзін естіп қалды. Маған біткен сияқты деді қыз демігіп. Туасың ба? Туам, жаныма серік болады. Күйеуге тисеңші. Күйеуге? Қайсы күйеу? Жоқ жаным. Мен тек сенен туамын. Bir тексізде тағдырымды қор еткенше өзімен туамын да өлгенше соның тілеуін тілеймін. Сол аман болса жалғыздық көрмеймін. Басы бүтін өзімдік ол. Ол сіз, ендеше мен бақыттымын. Болатыным ол барда біз мейлі екі қиырда жүрсек те өмірде қайта кездеспесек те бәрібір біргеміз. Қыз бен нақсүйердің осы түніне куә болған сәттен кейін келіншек бір тәуекелге бел буған. Буған белді босатып еркек қыздың нақсүйерінің қызметтесі болсын деп шешті. Күйеуі өлгеннен кейін төркініне оралған келіншекке бертінде ата-анасы қаладан осы бір бөлмелі пәтерді сатып алып берген. Кім білсін, өмір көрген кемпір шал жас әйелдің жағдайын түсінгенінде шығар. Тесік моншақ теңін тапсын дер. Тіпті төсек көріп қалған әйелдің тұла бойын тулатып тұратын табиғи толқынның кей-кейде арнасынан асып та тасып та кететіндігін, онсыз да жан дүниесі азап шегетіндігін, ендеше өз бетімен, өз қажетімен ғұмыр кешу табиғилығында ойлаған шығар. Қалай дегенде де өзінше өмір сүруге жағдай жасап берген. Мына еркектің пәтерінде алғаш келген күні ұялу мен қуанудан бір мезгілде өліп өшіп еркінен айырылып елпеңдеп кеткен еді. Ежірейген екі көзі омырауына қадала берген еркекті қай бөлмеге кіргізерін білмей қарадан қарап сасқалақтасын келіп, сөйтіп тұрғанда еркек ас бөлмеге өзі кіріп кетті. Телевизор көрмейсіз бе деген бұл, басқа уәж таппай. Сериал әлі басталған жоқ қой деді анау. Қай сериал? Еркек ыржиды. Атын білмедім соның. Өзін көзімен ішіп жеп отырған еркектен қысылып қымтырылып жүріп келіншек дастархан жайды. Танысқаннан бергі
Жерде осының сөзсіз келерін біліп дайындық жасап жүрген шығар. Барын үйіп тастады. Еркек ауылдан келген қарынның сүр майын нанға қалыңдатып жағып алды. Уылдырықтан қоспайсыз ба үстінен деген келіншек. Ой, оны ма, дәмі жаман. Вот тебе колхозбай, келіншек іштей мырс етті. Онда салқын тауық етінен алыңыз. О жағын қатырамыз деді анау. Сөйтті де санетті көмейлете асады. Асап жатып рюмкаларға қарады. Келіншек коньякты өзі ашты. Мен сол үлкен стаканмен ішейін деді еркек. Мейлі деді келіншек. Оның қалауын жасап, рюмка көтерді. Бірдеңе айтасыз ба? Өзің нетші? Сөзді еркек бастамай ма? Разницасы қайсысы? Келіншек ұрттап татып еркек қылғытып ішіп дегендей біріне бірі қабыса қоймайтын қоңылтақ құрғақ сөздермен отырып екеуі бір шөлмек тауысты. Қонақтың араны жаман екен, уылдырықтан өзге тағамдарды жайпап жеді. Тіпті торттың өзін жылан жұтқандай қылықтып жіберді. Кімнің де, соның ішінде еркектің дастарханға жаудай тиюін келіншек ұната қоймайтын. Әкесі кісінің ас суына сұғанақтарды тексіздік құлдың құлқын деп отыратын. Жалпы еркектің тамақты тартынып жеуін сұңқар мінезділіктер еді. Осының барлығын құлағымен естіп өскен келіншек бірер ұрттам коньяктың әсерінен бекен, әлде еркекке зар күйі, сол зар күйінің аңсарынан ба әдеттегі көңілділігін ұмыт дәнеңеге назар аударған жоқ осы жолы. Ымырт қоюлайына бастаған. Демалайға деді еркек. Келіншек екі адамдық жұмсақ кереуетте судай жаңа ақ жаймалар төседі. Жамылғы жастықтың тысына дейін көгілдір гүлді. Егер тәніме перзент бітсе, төбесінен көгілдір гүлдер жауып тұрсын деп күбірледі өзіне өзі. Әуелдегі ойы басы ашықпай тауып алу еді арманы. Алайда қызметтес әйелдердің кеңседегі әңгімелерін, былайғы өмірдегі еркектер тірлігін естіп көріп жүріп, ол ойынан айныған. Кез келгеннің, әй бүгін еркек бар ма? Бөрігүнділердің аты ғана керек. Көбісі ісіп кеуіп кеткен, әукесін көтеріп жүргенге ғана мәз, тіпті аталық тамырларын арақ өртеп ісіп кебуден де қалған жоқ болары. Олардың айтпағанда нан тауып берер шамаларға не? Өзіңнен нан сұрайды, әкең бар ма? Малды ма дейді, өзің жұмыс істейсің бе дейді, айлығың қанша дейді, әдеп тансуларының сыйқы осы, жігіт емес, мүгіт өңшең. Өйткен бай құрсын, үйткен байға тигенше қара басым өтем, қара басыңда азын ассаң, көлге аунайсында, құмға аунайсындар ма, біреуден бала туып алыңдар деп артты қысыңдар дейтін пайымды бұл да мойындап алып еді. Келіншек еркекті жалғыз ғана табиғи күйтін қандырып, одан ұрпақ көру үшін ғана іздеген жоқ еді. Оның ар жағында анау қыз айтқандай Құдайға қараған, құбылысынан кісілігі мен түсінігі қатар сәуле шашып тұратын, алдыңнан соққан боранға, артыңнан соққан ызғарға қалқан болар азамат кездесе қойса жақсы. Оның кездесер күнін тоса-тоса жас өмірін өтіп кетіп қор болмайтын, ол үшін жөн дұрыстау біреуден ертеңме серік болар, өлгенде топырақ салып басыма белгі қояр, ұрпақ тусам туып алайын деген ой қаттырақ ат ойлаған ғой. Адуыңды асау еркектен жуасы дұрыс дейтін қызметтес жасамыс қатын. Мінезді пәлекеттер қаққанда қаныңды соққанда сөліңді алады. Одан туған ол да жаугер болып жаныңды жейді. Әйелдің бәрібір еркектен ығып тұрғаны дұрыс емес пе деген бұл анасы айтқан сөзді қайталап. Әй айналайын, жалғыз қарағанда жанарымен ақ жапырып жіберетін жаугер жоқ қазір. Болса түгел астымен асық еретіндердің қойында деп елбіретіп жіберген. Мұнда кіріп демала беріңіз деді келіншек ас үйдегі еркекке. Өзің қазір келем. Келіншек ваннада біраз бөгелді. 2 жыл еркекпен қойындаспағандықымен бір түрлі жексінді, бірақ қайтеді. Ай батпайын десе де күн қоймайды ғой. Төсектің бергі ернеуіне таяп шалқасынан жатқан еркек бол кіргенде темекісін сөндіріп жамылғы көтерді. Іргеге өтші. Келіншек іргеге өтіп барып жатып көтерілген жамылғының астындағы еркектің жалаңаш денесінің көзімен еріксіз бір шолып өтті. Сол кезде ақ ол еркінен айырылып қалған. Ойында не бар еді? Азабы мен қайғысы ма, қуанышы ма, реніші ме, арман қиялы ма, мұрат мақсаты ма, ар ұяты ма, абайы ма? Бәрі түгел әлдеқайда шын батып кетті. Санасында тек мына денесіне денес тиіп, әлуетті қолдар бірте-бірте тұла бойын сипалап, екі қара санының арасын айқара ашып, бар салмағымен кеудесіне қарай келе жатқан еркек қана қалды. Еркек қалай тез икемдесе, солай тез әрі аунап кетті. Келіншек сонау жылы күйеуімен болып жүргендегідей мұна әрекеттен дәнеңе түсіне алмай қалды. Не болып не қойды? Ел айтатын қызықтырған соншалық дүние көріп күткен, сенген үздіккен рахатыға не? Содан іңкәрлікпен дәметкен жан тәні балқудың күнін енден көре бастағанда. Төсек ернеуіне шылымын шегіп отырған еркек сағатына қараған. Уақыт жылдам өтеді деді. Страшно бежит. Асығыс бедіңіз? 11-де үйде болуым керек, себеп тәртіп. О құдай, келіншек ауыр демалды. Причем құдай? Келіншектің әлдене айтқысы келсе де үндемеді. Үндесе әңгімелердің қолайсыз болатын білді. Жаны біртүрлі жаман жүдеген. Жүдеді деп кімге өкпелейді, бірақ үйлі баранда адам үйіне бару керек.
Десе де бір түн алғашқы түні бүтіндей бұған неге қимасқа деген ой сауал ішін тесіп барады. Сүймеген соң ба? Өзіңше өз сүйеме мына еркекті ұнайды, ал сүю келіншек кімді қашан сүйбеді? Күйеуде ұнаған, болған сол, өліп өшкен жоқ. Рас өткен қыста мекен бір ер адам қатты қызықты бұл. Ойда жоқ жерден бастық үлкен мекеменің бастығына әлдебір қағаз апарып беруді жұмсады. Жеке шаруа еді, өз қолмен өзіне тапсыр деді. Хатшысы көзі ботадай көркем қыз қадалып қалған пәле екен. Шешініп таранып кіріңіз деп тықшыңдап қоймады. Фигурамды көрсетем бе деген бұл да қытығып. Мемлекет мекемесінің этика дегені бар тәтей, солай ма? Хатшы қыз бастығының кабинетіне мұны ертіп кіріп өз шығып кетті. Төрде отырған сұсты бұған жалғыз сәт қана басын көтеріп, одан әрі өз шаруасымен болып кеткен. Еркекті көргенде жүрегінің неге шымдай түскен келіншек түсінбеді. Тыңдап отырмын деді анау жазып отырған қағазының басын көтермей. Даусы да суық екен, сөйте тұра жағымды, сөйте тұра әсерлі. Әуезді де әлуетті, жалғыз қарасы да әлуетті еді. Өңменінен өткеннен өзегіне шоқ тастайды. Бастығым бір қағаз беріп жіберді деді бұл. Тілін калимаға әзер келтіріп, беріп жіберсе бермейсің бе? Берді. Енді шығып кетер жерде аяғы неденен ала алмай қойғаны. Тыныштық па деді анау. Бастығы беріп жіберген қағазға көзін жүгіртіп отырып. Айтарың бар ма тағы? Жоқ. Онда сау бол. Осы ғана сәт оны талай күндер мазалады. Сол еркек түсіне де кірген. Сосын қазірде жүрегінің терең түкпірінде де сол отыр. Бірақ оны тек армандай ғана алады. Бір-екі рет телефон шалып та көрмек болды. Батпады, тәуекел жетпеді, яты жібермеді, қорықты. Ойлады, адамның бір көргенге ғашық болып қалуы шын болғаны ма? Неге ол ғашықтық? Өзің мүлде білмейтін, еш уақытта кескін келбетін қаперінде болмаған жанға. Жоқ, әлде бір кескін келбеттің тұла бойдың елесі мұның қиялында қылаң беретін, тіпті бір дауыста. Бәлкім ана, иә, ойындағы елес кейіпке ұқсайды мекен? Сол ғой, сол, бәсе. Еркек қайта икемдеді. Бұл жолда жаңағы қайталанған. Жылуы бар, жырғатуы жоқ. Содан бер талай-талай күндер өтті ғой. Талай күндердің 2-3 күнде табысыратын тар төсектің алғашқыдан еш айырмасы болмады. Келіншек өзгелер айтып отыратын өзі көксеген таңға жайып дегенге жеткен жоқ. Есесіне мына еркектің көнбіс көңілдесіне айнала бастады. Қызметінен чалдығып келеді. Ананың төбесі көрінгеннен дүкенге жүгіреді. Әуелде бергенді жейтін еркек келе-келе біздің үйдегінің борыш суынан зәрзеп болдым. Тауық етін пісірші, балық қуыршы, тұздап қарынға салған сүрмай болса дейтін шығарды. Ішімдікке де кетар емес. Дастархан ортасында әр келісінде міндетті түрде бір шөлмек тұрады. Өз қанағатын алысымен қорылға басып дәл 11-де атып тұрады. Атып тұрып әй-шәй жоқ. Қой біз қайтайық дейді. Қыста ғой далада қарлы боран алай-түлей болып тұрған. Қона салмайсыз ба деген тәртіп. Тағы бірде сіз осымен сүйесіз бе деп сұраған. Келіп жүрміз ғой. Мен оны айтып тұрған жоқпын. Ендінен сүйуді. Проблема ма ол деген еркек жайбарақат қана. Жоқ, сіз айтыңызшы. Нені? Келіншек боздап жібере жаздаған. Мына еркектің жүрегінде жалпы шынайы сезім дейтін қасиет, сағынып сарғаю, қасіреті сүйгенге тән азап шер бар ма жоқ па? Адамның солай болуы еркек екенін біле ме білмей ме? Білсе мейірім шапағаты еркектің ұрғашына көңіл күйінде оның бірде бүк бірде шүк жататын қабырға қайыстыруы жетер, тіршілігіне дейін қоюы сөйтіп. Осы сенің жағдайың қалай болып жүр дейтін қамкөңіл қамқор сауалы кез келген шаруаның оңтайын мен келтіріп берейін. Сен осы кез келген қиын мәселелеріңді міндетті түрде маған айтып тұр дейтін үстем кісілік мінез қайда? Не ана жағының, не мына жағының рахатын көрсете алмаса, мұның несі еркек? Керегі не? Керегі. Құдай-ау, бұл өз әйелмен қалай екен? Оған да көрсететін опасы осы ма әлде? Сұрасам айтасыз ба деген бірде. Проблема жоқ деді ол өзінің әдетімен. Әйеліңізді сүйесіз бе сіз? Енді нетеміз? Неткені қалай? Тұрып жатырмыз нетіп. Сүйесіз бе деп сұрап жатқаным жоқпын ба? Болған ондай, қандай, ну, қазір, оны қайтеміз, надали деген еркек. У каждого есть свои интересы, менің де, но живем. Ол қандай интерес сонда? Еркек үндемеді. Бұл да әрі қарай індетіп сұрамаған. Ұрғашының ұлы түйсігі бір ошақтың отын бірге көсегендердің 40 бұрым ахуалын түгел тарқатып жатпайды. Келіншек талай-талай ерлі-зайыптың жандары жымдасқан жарасымды сезімдер сақ төсекте ғұмыр кеше беретін, сондықтан да олардың бір еркек екен, бір әйел екенін бірін-бір арқылы сезінбей, өмірде бар осы шығар деп қойған қарынға тоба деп өте беретіндерін де білмейтін еді. Жұптасудың ең асқар шыңы еркек пен ұрғашының екі жүректің бір лүпілмен, екі тілектің бір аңсармен ғана күн батырып таң атырауы сиректеу кездесетін ұға қоймаған. 2 айдан бері келіншектің аяғы ауырлап қалған еді.
Байсыз бала туудың қазақ үшін қаншалықты қасірет екенін біле тұра, өз жалғыздығын қандай жолмен болса да өзі ғана жеңетінін, қандай жолмен де жеңіске жеткенді ешкімде кінәлай алмайтынын өзіне өзі мойындатып қойған. Ол бойындағы ұрпақтың жарық дүниеге ертерек келуін армандаумен жүрген тұғын. Еркек мұның жүкті екенін білмейтін. Сен осы көтеріп қоймайсың ба деп сұрағанда емес, ауының бұзылған сыдырмасын орнына әзер келтіріп, дәлізде сағатына қарай отырып, бір тал шылымды асықпай отырып шегіп алатын еркек дәл 10 жарым соққан сағат тіліне көзін тігіп, ал мен кетейін деді. Әйтеуір қайтып келмесеңіз болды, айналайын. Еркек аңырейді. Ау, сол, жылдам шығыңызшы. Проблема нет, но, орнынан атып тұрған келіншектің даусы өзімен бірге жұлқынып шықты. Кет. Есік жабылған соң келіншек шифонерді ашты. Аяғы ауырлаған күннен өзіне кең көгілдір көйлек тіктіріп алған еді. Соны алып алдына барды. Жартылай жалаңаш денесіне киіп, тобығына келе төгіліп тұрған нәзік жұқа көгілдір матаның ішінде теңселіп ұзағырақ тұрған. Неге екенін іші білінгеннен осы көгілдір көйлекті киіп жүруді ниет еткен. Ұрпағын көгілдір әлеммен көмкеріп жүрейін. Көгілдір әлемдей көк орай көңіл, көк майса ғұмыр кешірмеген деген әуел бастағы үмітте еді. Енді сол ойынан ай астым әйтеуір айнып тұр. Шешім оқыс келді. Бұл әлгіндей жан дүниесі мылқау меңіреу адамның ұрпағын жарық дүниеге әкеле алмайды. Түбі соның солай туғанына өзі кінәлі болып шықпай ма? Келетін ұрпақтың кім болатын жауапкершілігін әркім өзіне алатын ой қашан туады. Мәселе басты кісілік жауапкершілік ұрпақтың дүниеге келгендігінде емес, қалай және кімнің ұрығы болып келетіндікте шығар. Жан дүниелер, мылқау меңіреулер жер бетінде онсыз да аз емес. Жан дүниелер, мылқау меңіреулер көп болғандықтан да көз жас, бақытсыздық мол, прогресс жоқ. Жан дүниесі мылқау меңіреудің ұрпағы да соның өзі болып бітеді. Сол болып жасайды, сол болып өтеді. Одан жаратылғандар да. Ендеше бұл неге 19 ай көтеріп 9 күн толғатып туу керек? Жатырға біткен меңіреудің ұрпағының өмірін қиған қылмыс па? Жоқ, мылқау мен меңіреудің санын көбейткен қылмыс па? Қылмыс деген не осы? Қылық па, қимыл ма? Құйтырқылық па, құмарлық па, құтыру ма? Келіншек өзін соның ақыр қайсысына жатқызады? Қылмыс адамның еркі емес ау сірә. Ортаның азғындығы әйелдің о бастан жер көлештігі былай тұрсын, ер азаматтың тініне енген сайқалдық сатқындық құрсын. Әйелдің жатыры қасірет кесапаттың да ұясы болса, ана дейтін ұлы құдіреттің мәні қайсы? Түсініксіз, бойыңа біткенді адам ғой дейді. Адам жалпығым, адам кейпіндегінің бәрі ол емес. Құр нөпір, құр тобыр. Бекер жер таптайды, бекер су ішеді, бекер нан таусады. Балконға шықса дүние сұмдық алай түлей. Сұрапырып бір дауыл боран тұрыпты. Үлкен-үлкен ағаштардың басы ауа сабалап шатыр-шытыр сынған бұталарды қудалады лағып кеткелі тұр. Байқоңырдан тағы ұшырылған ғой деп ойлады келіншек. Бүгінгі дүние осы аяқ асты. Саған менің сұрағаным арманыңа тәуелді емес пе? Бұл ше, тәуелді ме? Иә, бірақ өзі бойы, аяқ қолы, сүйек саяқ өзінікі емес пе? Пейіл, ниет, ой, мақсаты да кімнің шаруасы бар? Өз ар-ұяты, намысы, сенімнің болмысы емес пе? Бәрі өзінікі ғой, өзі. Өзгелердің өкпесі, өз өрегені, өктемдігіне түкірмейді де. Алдырам ертең деді сосын, зар еңіреп. Оттаймын жатырымнан, сөйтіп тұрып сұмдық аһ ұрды. Сұрапыл найзағайдың жарқылынан қақ айырылатын қара аспаннан там-там түсетін қара жаңбырдың ірі тамшысындай ыстық жас қара көздерден алма бетке ағып өтіп, аршын төске қарай домалап түсіп жатты.